1938 жылы мамырдың 20-сында сол кездегі Семей облысының Бесқарағай ауданы Кривенко ұжымшарының Балпық ауылында Смағұлов Қайрат Хамитұлы дүниеге келді. Мерейлі 85 жасқа толып отырған Қайрат Хамитұлы Павлодар облысының және Екібастұз қаласының құрметті азаматы. Әкесі Хамит ұстаз болыпты. Лотан соғысы басталғанда майданға аттанып 1943 жылы Смоленск түбінде қаза тауыпты. 2009 жылы Смоленск'ке барып қайттык. Бауырластар зиратына жерленген. Қанды соғыс аяқталғаннан кейін бір жылдан соң 8 жасар Қайрат Смағұлов 1-ші сыныпқа барған. Ол кездегі балалар тек білім алып қана қоймай, соғыстан кейінгі экономиканы көтеру үшін өз үлестерін қосып еңбек еткені белгілі. 8 жаста 1-ші класқа бардым. 7 жаста баруым керек еді. Сол кезде киетін киім болмай. Ол 45-ші жыл. 46-шы жылы бардым. Бастауыш мектепті бітіргеннен кейін ауылда ары қарай мектеп жоқ. Беген деген Бесқарағай ауданында, Беген деген ауылда общий бюджетный интернат болды ауданның. Сол 5-ші класқа сол бюджетный интернатқа қалғыз апарды мені. 5-6 бала старший классниктер отын дайындайды екен қысқаға. Интернеттің 6-8-і болды, олар күндіз көзбенен жұмыс істейді. Мен сол 6-8-ді бағатын болдым түнде. Енді басты бір ай бақтым ғой енді. 12 жасар бала түнде өгіз бағу деген не істейсің, заман солай болғасын. Ұйықтап қаласың, өгіз кетіп қалады. Содан бір күн өгіз огородқа түсіп кетті. Колхоздың кішкентай огороды бар шетінде, бір жанталасып жүгіріп барып айдап келдім. Оның ана күзетшісі атқа отыра алмайды, атқа отыру үшін әлгі құлаған бір үйдің несіне барып отырады. Қария адам. Екінші ретте ол тағы ұйықтап қалсам, апарып колхоздың конторына қамақ қойып, сарай бар ғой контор. Енді 12 жастағы бала түні бойы ұйықтамай отыра ала ма? Барлығы оны әкесі сияқты мұғалім болады деп ойлаған, бірақ мамандық таңдауға да жоқшылық әсер етті. Мұғалімнің студенттің несі стипендиясы 21 теңге ме, 22 теңге. Зооветтің, зоотехниктің студент стипендиясы 28 теңге, 29 теңге. Содан зоветке түстім ғой, Семейдің. Зоветті уақытында бітіріп шықтым. Содан енді облысқа келсем, облыста енді бағдарлама береді ғой институт. Облыстың кадры айтады, 13 жерде главный зоотехниктің орны бар дейді облыс бойынша. Мен айттым, главный болмайым, маған кіші маман болып істеймін, одан кейін көресіздер өздеріңіз деп. Сөйтіп отырғанда бір директор совхоз келді. Ана кісі телефонмен сөйлескен кезде директор совхоз екеміз білесеміз ғой. Айтады, маған осы кіші маман керек. Сосын қай жердесің? Ертістің жиегінде 80 шақырым. Мен өзім Ертіс жағасында өскен. Ойбай, сіз сол ана кісі телефонды қойғанша екеуміз келістік. Осылайша Қайрат Смағұлы Павлодар облысының сол кездегі Краснокутский ауданы Шикалов кеңшарына зоотехник селекционер болып келеді. Бір жарым жылдан кейін бас зоотехника дейін көтерілген. Осыдан соң мансаптық баспалдақпен өсуде жалғаса берді. Замначальник райсельхоз управления болдым. Содан Железинский ауданына. Содан ода біраз істегеннен кейін аудан осы Екібастұз ауданы ашылды ғой 72 жылы. Сонда начальник райсельхоз управления 72 міне
Биыл 51 жыл осында тұрып атқаным. Кейін аудандық партия комитетінің екінші хатшысы болып жұмыс істесе, Қазақстан тәуелсіздік алған кезде аудандық халық кеңесінің депутаттығына сайланып, хатшылық қызмет атқарды. Сол жерден зейнеткерлікке шығыпты. Сосын мәслихаттың хатшысынан 98 жылы 97 жылы пенсияға шықтым. Мен енді бір жыл бұрын шықтым. 59 жасымда. Аудан қысқарып, аудан қалаға қосылды ғой. Сонымен сокращениеге жатып, 59 жасымда пенсияға шықтым. Зейнетке шықтым деп қарап отырмаған Қайрат Хамитұлы 10 жылдай Қанысатбаев атындағы Екібастұз инженерлік техникалық институтында тәрбие ісі жөніндегі проректор болып жұмыс істеді. Қаламызда Отан, яғни қазіргі Аманат партиясы филиалының негізін қалаған. Екібастұз ауданы 1972 жылы 30 наурызда құрылған болатын. Сол алғашқы келген ұйымдастыру комитеті комиссиясының мүшесі ретінде Смағұл Қайрат Хамитович аудан құрылған азаматтардың алғашқылардың бірі деп айтса болады. Ол кезде аудандық партия комитетінің бірінші хатшысына Печников Владимир Иванович, аудандық атқару комитетінің төрағасына Әлжан Орынбаев, аудандық ауыл шаруашылық басқармасының бастығы болып Қайрат Хамитұлы Смағұл тағайындалған. Сол кезеңнен бастап күні бүгінге дейін ол кісі Екібастұз өңірінде еңбек етіп келе жатыр. 1972 жылдан 1980 жылдың 90 айына дейін Облыс ауданы ауыл шаруашылығы басқармасын басқарды. Кейін 80 жылдың 90-нан аудан жабылғанға дейін Облыс аудандық партия комитетінің екінші хатшысы, аудандық бақылау комитетінің төрағасы, аудандық мәслихаттың хатшысы болып қызмет атқарды. Ол яғни 1972-ден 1997 жылға дейін 25 жыл Екібастұз өңіріне бір кісі де еңбегі сіңді деп ойлаймын. Жұбайы Қания Садыққызы осыдан 3 жыл бұрын марқұм болды. Онымен 58 жыл тұрып 5 баланы дүниеге әкелген. Отбасымда мен 4 ұл бір қызым бардым. 4 ұл бір қызым бардым. 2 ұлым қайтыс болды. 2 ұлым бар. Немере шөбере 7. Жылдар өтіп өмір сырғуда. Технология дамып, адам өмірі жеңілдеуде. Соған қарамастан адамды адам қылатын еңбек дейді мерейтой иесі. Өмірдің барлығы еңбекте. Келешектің барлығы, қазіргі заманның барлығы. Жастарға айтады, аянбай еңбек ету керек. Өзінің мамандығына мықты болу керек. Елдің сыйлы, құрметті, қадірлі азаматы ретінде бүгін зейнеткерлікте ортамызда деніне саулық, басына амандық, ойына әріде қуат тілей отыра 90-ға аман есен жетуіне бейнетсіз әдемі кәрілік тілегім келеді. Елдің атынан, өзімен бірге қызмет істеген азаматтардың атынан, сол бірге істеген азаматтардың біреуі менмін. Сол кісінің 1980 жылдан бастап сол кісінің қарамағында ауыл шаруашылығы басқармасында қызмет бастадым. Кейін аудандық партия комитетінде ол екінші хатшы болған. Тағы да сол кісінің қол астында еңбек еттім. Кейін ауыл шаруашылықта 97 жылға дейін ол кісімен 87 жыл қоян қолтық. Сол кісінің басқаруымен Оралбек Қожанұлы Қожановпен сол кісілердің ақылымен, сол кісілердің тәжірибесімен, сол кісілердің нұсқауымен бүгінгі дейін міне жетіп отырмыз. Сондықтан қариясы бар ел, қазынасы бар ел деп тегін айтпайды, қарияларымыз аман болсын деген тілегім бар.